Түркістанда еңбек мобильділігі орталығы ашылды. Бұдан бұлай облыс орталығында мигранттар мен Ұлыбритания, Қатар, Оңтүстік Корея елдерінен жұмыс іздеушілерге ақпараттық қызмет көрсетіліп, қажетті білім беріледі. Сонымен қатар олардың құқығын қорғау, әлеуметтік қолдау жұмыстары күшейтіледі. Нысанның ашылуына арнайы барған Ұлыбританияның Қазақстандағы елшісі Кэти Лич Ұлыбританияда жұмыс істегісі келетіндерге жан-жақты көмек көрсетілетінін айтты. Ол үшін жаңа орталықта сенім телефон іске қосуға жедел желі операторлармен қамтылуына қаржылай қолдау көрсеткен. Сондай қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілуге қаржы бөлінді. Айта кетейік, соңғы жылдары Қазақстан азаматтары Ұлыбританияда маусымдық жұмыс істеу үшін визаға көптеп өтініш берген. Каждый год увеличивается количество работников. Жұмысшылар саны артып келеді. Олар адал еңбек етіп, нәтижелі қызмет көрсетуде. Осы орайда ішкі істер министріне олардың аман есен елге оралуы маңызды екенін айтқым келеді. Сондықтан біз осы жоба арқылы халыққа кеңінен ақпарат беріп, қолдау көрсетуді мақсат еттік. Өйткені өкінішке қарай қоғамда алаяқтар да кездеседі.